Жума күнейпіңіз үшін қайырлы олсын. Бүгін сентябрінің 30-ы ве қырмышғалының 946-ы күні девам етмекте. Эфирде заман яйыны. Бүгін 6 меджлис азасын экстремизмнен күрешіві меркезі ве полиция бөліклеріне субетке чағырғанлар. Олған малыматқа көре, анда Эмине Авамилева, Мустафа Маушев, Бекир Мамутов, Абдураман Эгиз, Садық Табах ве Шевкет Кайбулаевны беклейлер. Кеченлері айны субетке Алихамзин ве Елми Умеров давет етілген әділер. Нәтижеде тізілген мемори протоколлар эсасында ишгалчилер махкемесі оларны 1750 рубле пара жазасына кесті. Оларны меджлис топлашуында иштирак еткенлерінде қабатладылар. Соңғы меджлис топлашуында муфти Эмирали Аблаев, меджлис рейсінің муавина Айдер Аджимамбетов ве Руслан Якубовның меджлистеки азалығыны тоқтатқан әділер. Қанат лендірмеді, ләкін себеплерінде ачықламады. Русияның юқары мақкемесі меджлис фалиетіні кесен-кес ясақ етерекен, неге сасланып қарар чықарғанына ачықламады. Тек қарарыны сеслендірді. Мақкемеде елбасшылық еткен қады білдіргеніне көре, там қарар Қырымның юқары рус мақкемесіне елланылғанда, іште себеплері о уақыт белі ола екен. Решение Верховного Республики Крым от 26 апреля 2016 года оставить без изменения апелляционную жалобу общественного объединения Меджлис крымско-татарского народа без удовлетворения. Дело вместе с апелляционным определением будет направлено в Верховный суд Республики Крым, где можно будет получить копию апелляционного определения и ознакомиться с мотивами, по которым оно было принято. На этом заседание судебной коллегии объявляется закрытым. Адвокатлар меджлисіні ясақ еткен қарарға Европа инсан ақлары бойынша махкемеге шикаят юллайжақлар. Буақта махкемеде меджлисіні темсіл еткен адвокат Кирилл Каратеев білдірді. Адвокатның сөздеріне көре, Русияның юқары махкемесі ось қарарынен Қырымның тамыр қалқы олған Қырым татарларыны сияси бірлешуі ақындан марум етті. Украина президенті меджлис ясақ етілуіні Сталин сиясетінен қиясылады. Буақта Петро Порошенко түневан ақшам халакос құрбанлары аңылған вақытта сөз үрсетті. Верховный суд России ухвалив ксенофобське рішення про заборону меджлису. Так от справа Сталина живе. Наступники вождя зберегли антисемітизм як елемент державної політики. Що лідери деяких країн в основі своєї політики кладуть боротьбу за так звану історичну справедливість, якою дуже полюбляв обґрунтовувати свої злочини сам Гітлер, якщо міжнародне право знову розтоптано чоботом агресора, якщо теперішня Організація Об'єднаних Націй інколи нагадує тогочасну Лігу Націй, якщо анексію Криму в зворотньому перекладі на німецьку російська пропаганда прямо зараз називає аншлюсом, якщо все так, то де гарантія, що ми застраховані від повторення інших трагічних сторінок недавнього минулого? Меджлис рейсі Муавина Ахтем Чейгозны 2017 сенесі январының 8-ізіне қадар апсте қалдырдылар. Бөле қарарыны түневін ешғалджелер мақкемесі чықарған. Бұн омыр арқадашы Эльмира Аблялимова білдірді. Ахтем Чейгозны ешғалджелер 2014 сенесі 26 февраль күні өткерілген митингте қалабалықлар чықармақта қабатлайлар. Оны 2015 сенесі январь айындан берлі апсте тұталар. Шымдыке вақыт Русияның Астрахань шерінде Хайсер Джимилевны вақыттан әвел азат етілуі бойынша махкеме топлашуы кете. Буақта анда іштирак еткен адвокат Николай Полозов білдірді. Хайсерін апстен чықармақ адвокатының бұл бірінші ынтылуы дегелдір. 2013 сенесі Хайсер мұқайтсызлықнен өз азбарында инсанны атып өлдіргені үшін 3,5 жылға апске елланылды. Жаза мұндеті ноябрьнің 26-сында екіленмек керектір. Полозовтың айтқанына көре, мабусыны дерсін күн тәртібіні бозғаны үшін жаза изоляторында тұта екенлер. Астрахань колониясында тұтар екен, амма Аблуки Хайсеріні онымен 210 күн девамында жаза изоляторында тұтқанлары белгілі.
Канада қырым-татар халқының сүргінлігіні геноцид оларақ таны білі. Мескур қанун лейхасына кемиетке мұхалиф депутаты Кери Диотты кірсеткен. Лейха қабыл етілсе, сүргінлік геноцид оларақ танылып, 18 майыз қатыра күні оларақ таныла жақтыр. Депутат білдіргеніне көре, шымдыке күнге пек мұйымдыр, чүнке қырымның Русия тарафындан ижғалі қырым-татарларының телеке алтына қойды. В 1944-м советский режим, возглавляемый Иосифом Сталином, вырвал сотни тысяч невинных мужчин, женщин и их детей из их домов в Крыму и отправил в постоянную ссылку только за их национальность. Их лишали свободы передвижения, слова и вероисповедания вплоть до прекращения существования СССР. Это является преступлением против человечности. Сегодня они снова сталкиваются с нападениями на органы самоуправления, места богослужений и независимые медиа. Канада всегда была непоколебимым и преданным другом Украины. И нам надо продемонстрировать свое лидерство вновь. Усадка Улган Хабирлермас Булардан и Баритеда, Джумакунас Эпнгазичон Хайрли Шлернин Бельгленсон, Дайма Атерли Улунас, Невбетеки Яйн Лармазда, Курушкенджи Саукнин Калунас.